Бейжің Тайвань аралдары маңында 3 күндік әскери жаттығуды жалғастырып жатыр. Соңғы мәліметке қарағанда Қытай армиясы аралдың негізгі нысандарына соққы беруге машықтан үстінде. Бұл Тайвань президентінің Вашингтонға сапарына жауап іспетті. Маневрларға соғыс кемелері, әскери ұшақтар мен мыңдаған жауынгер қатысып жатыр. Қытай демократиялық жолмен басқарылатын Тайваньды өзінің ажырамас бөлігі деп есептейтіні белгілі. Алайда Тайвань үкіметі мұндай мәлімдемелерге үнемі қарсылық білдіріп келеді.